Барлығына сәлем. Бүгінгі видеода осындай жаздық панама тігетін боламыз. Ол үшін баланың басын осылай өлшейміз. Менде 51 сантиметр болды. 51 сантиметрге свобода үшін 2 сантиметр қосып аламыз. Сол 53 сантиметрімізді екіге бүктеп осылай қағаз бетіне түсіріп аламыз. Бұл жерде біздің панамамыздың шеткі жиектері қазір біреуінің ұзындығы 7 сантиметр, екіншісінің ұзындығы 8 сантиметр етіп сызып аламыз. 8 сантиметр болып сызылған бөліктің үсті жағынан ішке қарай 1,5 сантиметрден сызып аламыз. Одан кейін центрін тауып астыға қарай 1,5 сантиметрден түсетін боламыз. Сол кезде біздің панамамыздың формасы шығады. Екінші бөлігімізді ұзындығын өлшеп аламыз. Бізде 26 сантиметр, оны 8 рядқа бөлеміз. Сол кезде 3,25. Дәл осылай 3,25 етіп бәрін белгілеп алып, сол белгіленген бөлікті 0,1 мм жеткізбей осылай қиып аламыз. Одан кейін осы бөліктердің арасын 1 сантиметр етіп өлшеп отырып, басқа параққа жабыстырып шығамыз. Бұл жерде біздің панамамыздың жиегін жасап жатырмыз. Одан кейін осы формамызды кесіп алатын боламыз. Ендігі кезек біздің панамамыздың шеткі бөлігін осылай өлшеп аламыз. 23,5 сантиметрді пиға бөлеміз, 3,14-ке бөлеміз. Сол кезде 7,48. Бұл бізге радиус жасау үшін, біздің панамамыздың төбеңгі бөлігін жасау үшін. Осылай ортасынан центрін тауып алып, сол центрдан 7,48 етіп белгілеп шығып радиусты дөңгелек форманы жасап аламыз. Менде панама муслим матасынан болды. 2 детальдан кесіп шықтым. Одан кейін шеткі бөлігін бір-біріне қаратып 1 сантиметр етіп тігіп аламыз. Содан кейін біздің панамамыздың төбедегі бөлігін осылай айналдыра отырып қосып шығатын боламыз. Бұл бізде сыртқы матамызда, ішкі матамызда екеуі де муслимнан, екеуін де осылай айналдырып тігіп алатын боламыз дайындап. Міне бізде осындай шапканың формасы шықты. Енді бізде ең астыңғы бөлігін тоже ортасынан тігіп алып, бір-біріне жиектерін қаратып 1 сантиметр етіп тігіп шығамыз. Ол менде видеоға түспей қалыпты. Одан кейін мені оңға қаратып, астынан бастап, қолдарыңызбен дұрыстап отырып, осылай 1 сантиметрден тігіс түсіріп шығатын боламыз. Содан кейін жаңағы шапка бөлігімен осы кең жиек бөлігін бір-біріне қосып айландырып тігіп шығатын боламыз. Тігіп болғаннан кейін біздің енді подкладка бөлігімізді дәл осылай оң жағына қаратып алып, айналдыра тігіп шығатын боламыз. Тек қана 10 сантиметрдей жетпей орын қалдыратын боламыз. Ол жерден біз панамамызды оңға қаратып алатын боламыз. Одан кейін ол тігісті ине жіппен, көрінбейтін тігіспен тігіп шығамыз. Міне біздің панамамыз дайын болды. Мен бір түсті матадан тіктім. Сіздер екі түрлі матадан двусторонний ретінде кисеңіздер де болады. Сіздерге видео ұнаса, каналға тіркеліп лайк басыңыздар.